Ал Еуразиялық экономикалық одақ құрылғалы бері Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатына жаңа деңгейге көтерілді. Әсіресе шекараға жақын орналасқан өңірлердің ынтымақтастығы нығая түсті. Бұл туралы Ресей Федерациясындағы Алтай өлкесінің губернаторы Александр Карлин мәлімдеді. Ресейдегі Алтай өлкесінің ең негізгі сыртқы сауда серіктесі Қазақстан. Былтыр екі арадағы сауда айналымының көлемі 465 миллион ақш долларын құрады. 2013 жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 7%-ға артқан. Аймақтың губернаторы Александр Карлиннің айтуынша, осы жылдың басынан бері интеграциялық ынтымақтастық тіптен нығая түсті. Наша работа в рамках единого экономического и правового пространства. Бірыңғай экономикалық кеңістіктің арқасында тауарларды тасымалдау жылдамдығы ұлғайды. Бұл сатушыға да, сатып алушыға да өте тиімді. Бүгінгі таңда тек тауарлар ғана емес, көлік құралдары, сонымен қатар қос елдің азаматтары шекарадан емін-еркін өтеді. Мұның барлығы тек экономикалық байланыстарды күшейтуге ғана емес, қарапайым адами қарым-қатынастарды жаңа деңгейге көтеруге мүмкіндік берді. Алтайдан біздің елге негізінен темір жол вагондары, ағаш өнімдері және жылу станцияларына арналған түрлі қазандықтар экспортталады. Бұл өңірдегі Эвалар фармацевтикалық компаниясы өз өнімінің 1/3-ін Қазақстанға жөнелтеді. Ал Шығыс Қазақстан мен Павлодар облысы Алтай аймағына көмір, темір, бидай және түсті металл өнімдерін сатады. Бір сөзбен айтқанда, экономикалық бағыттағы ынтымақтастық жақсы дамыған. Енді Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде шекаралық ықпалдастықты өзге салаларда да нығайту мақсаты тұр. Республика Казахстан демонстрирует самые передовые сегодня. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының жаңа технологиялар бағытында жетістіктері өте көп. Экономикалық қызметті ұйымдастыру бойынша да жақсы тәсілдер жетерлік. Мемлекеттік және аймақтық деңгейде кәсіпкерлерге қолдау көрсетуге арналған түрлі бағдарламалар бар екенін жақсы білемін. Алтай өлкесінің басшысы ретінде маған Шығыс Қазақстан мен Павлодар облысының осы бағыттағы жұмыс тәжірибесі өте қызық. Соңғы уақытта гуманитарлық саладағы байланыстарға да ерекше ден қойып отырмыз. Қазіргі таңда Шығыс Қазақстанда Ресей Федерациясымен бірлесіп жұмыс істеп тұрған 250-ден астам кәсіпорын бар. Олардың 40-қа жуығы осы Алтай өңірімен бірлесе жүзеге асырылған жоба. Еуразиялық экономикалық одақтың арқасында Қазақстандағы орта және шағын бизнес өкілдері өз тауарларын Ресей нарығына кеңінен шығаруға мүмкіндік алып отыр. Первые месяцы практической работы в этом формате. Еуразиялық экономикалық одақ туралы шарттың күшіне енгеніне 3 ай ғана өтсе де, біз оның нәтижелерін іс жүзінде көріп отырмыз. Еуразиялық экономикалық қауымдастық құру туралы шешім өте дер кезінде қабылданған деп айта аламын. Бүгінгі таңда Алтай өлкесі біздің елмен сауда экономикалық, ғылыми техникалық және мәдени байланыс бойынша бірқатар жобаларда нәтижелі жүзеге асыруда. Енді бірыңғай экономикалық кеңістік шеңберінде туризм бағытындағы байланысты нығайтып, бірігіп жұмыс істесек дейді губернатор. Сонымен қатар биотехнологиялар саласында да бір-бірімізден үйренеріміз көп деп отыр. Аслан Қаженов, Берік Көшербаев, Ресей, Барнаул.